Assalamualaikum armısızlar, kadırmenді қалқым, барлық аға бауырлар. Бүгін мынау 2025 11 айдың 4 күні бұйырса міне алғашқы малдарымыздың қан сараптамасын бастап кеттік. Бүгін мінеки мына қан малы басталды. Ертең бір күн мал базарға баратын уақыт бар. Мына мал алатын жігіттер, біздің шығарып жатқан малдар бар, көрдіңіздер. Талдайтындарын талдап алыңыздар. Ертең бір күндік мал базар, оған барып мал аламыз. Бүрсі күні бүткіл малдың алуы қан сараптамасы тоқтайды. Қан алуға болмайды. Сол үшін барлықтарыңызға диққат. Мына міне біз алған малдар міне. Бұйырса осы 3-4 күнде қолдарыңызға жетіп болады. Сондықтан әрбір бауырластар, көптеген мына мал алатын бауырластар хабарласыңыздар. Хабар беріңіздер. Ал енді біздің міне ердегі қан сараптаманы біз әдетте міне ердің өзінің шаруа жүйі бар, соның арнайы кеп адам алады. Міне көрдіңіздер ма? Ал енді мынау болса міне біздің мына қан сараптама дүние. Әрбір малды толық күтіп отырып аламыз. Құлақ сырғасы бар міне қанның сыртында. Сол үшін міне бұқаларыңыз мынау осындай өкірген керемет бұзау бұқаларды алдық. Енді бүккен бұқал алмасақ та әрбір бауырларға мал болсын, барғанден аман болсын, берекесін берсін, байлығын берсін дейміз ешкімнің қолдан. Қорықпай хабарласыңыздар. 151-49-32-07 хабарласу нөміріміз. Әзір бір қатар малдың қанын Албанияға шығарып еттік. Сол үшін мына қан алудан қақпағасынан келді сіздерге мал берілмейді, алынбайды. Сол үшін мына бір күн, 2 күндік уақытта мықты ұстап алатын жігіттер гаш тұрып алыңдар. Бұл малдар және де арзан, біле білген адамға. Өйткені бұл сонау жерден барады сіздің қолға. Пәлем 1000 километрден. Өніңен барып өздеріңіз сиырға қоясыздар, сиыр жасайсыздар. Бұл арзан мал, ойлап көрсеңіздер. Базар мәңгі биттімайды, биылғы базарда жақсы көріп жатсыздар. Мұнылар кезінде 30 000 алым бермеген бұзаулар ғой. 30 000 алынмаған. Оны біледі барлық көпшілік. Ал енді осы кезде соқтандай бұқаны 16-20 000-ға 15 000-ға алып жатқан жайымыз бар. Осының өзі бір пұрсат, орай біле білген адамға. Сізге ешкім мынандай талдап апарып бермейді ағайын. Мынандай талдап апарып беретін саудагер Шинжаннан таба алмайсың бауырлар, мен айтып қояйын. Көзіңізге көрсетіп, арқа басын нақтап айтып беріп алып жеткен бауырым мен болам. Сол үшін мына қыршық сөз қойыңыздар, өсекті қойыңыздар. Көре алмайтының аулағырақ жүр. Мен ашық айтып қояйын. Артына сөз айтқаның аулақ жүр. Менімен сен тең бола алмайсың бір ауыз сөз. Ал ганжың мал жақсы көретін, мал бағатын, осындай нәсіл малға қызығатын, алмасаң да мал көрем деген жігітің менімен дос болуға болады. Мені көре алмайтын жігітің былай кете бер. Сенімен ойнайтын уақытым жоқ. Сенімен сөйлесіп, бақырысатын, боқтасатын уақытым жоқ менің. Міне біз алып береміз міне. Әрбір адамға сүйіп отырып алып береміз. Өзі келе алмаған соң қылдап отырып алып береміз. Барса да мал болар, амандығын берсе, берекесін берсе, мал болады ағайын. Жақсы қараңыздар. Барғаннан жақсы күтімдеу керек. Бірер ай. Өніңін арғаратай өз малдарыңыз оқшаш, бағылатын дүние. Мен сөзді кесек-кесек айтайын. Айтпасақ та болмады талқым. Сол үшін аласың ба? Ганжың ал. Мейлі сиыры, мейлі бұқасын арасыз ба? Мен ганжың тауып беретін жігіт. Ел құсама бір үлкен бұқа көрсет, кіші бұқа бермеймін. Өзгермейді бұқаң. Аласынан танисың, сырғасынан танисың. Телефонда нені көресіз, соны аласыз, бол. Басқа біреу құсап, үлкенін көрсетіп барғанда кішік беретін мен емес. Қолыңызға жеткізіп берем. Ағажай Алтайдағы бауырлар, Тарбағатайдағы, Іледегі, Барықкөл, Құмыл, Санжыдағы, осы Шаймақтағы бауырлар. Қолдап тұр, рахмет барлықтарыңызға малшы бауырлар. Не айтамыз? Сол үшін қолдасаңыздар мен бар. Қолдамасаңыздар амал жоқ. Ешкім күн артпайды. Жарайды бауырлар. 151-49-32-07 бүгін ертең перқалменімен хабарласыңыздар. Негізі малдың басы толып болды. Сонда да бір аз мал алуға болады ағайындар. Бәрекелді, рахмет. Қош, көп.